тамаша сөз бұл өмірде әке деген. Суыққа бір шалдырмай мәпелеген, өмірдің соқпағымен өрге тартып, алдымен адам бол деп жетелеген. Тағдырдың жазғанына кеуде тосқан, біз үшін еңбек еткен еш тынбастан, алаңсыз сауық сайран шалқып жүрміз біз бүгін әкеміздің арқасында. Ана жан, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмаушы едің ешбір жанға. Амал не, жоқсыз бүгін ортамызда, сағындық әке ананы баршамызда. Жан ана, ұл қызыңның тірек едің, тірі болсаң жарқылдап жүрер едің. Болмасаң да бүгін біздің жанымызда, айтқан сөзің тәтті күлкің жадымызда. Жұбанышпен жанымыз жабырқаулы, сағынышпен туғандарың еске алады, өзіңізбен өткен күндер жадымызда мәңгіге сақталады. Өзіңсіз өмір бекердей, өзіңмен өмір шекердей. Көктем кеп жылы лебессе, құлаққа үнің жетердей. Сағындық бауыр даусыңды. Оянып түлеп гүл бақша, боз торғай үнін жырлатса, сарғайып атып қуанып, қызарып қимай күн батса, сағындық аға жүзіңді. Енді сіздер құрметті басында рахмет. Балаларым, өмір жастарың ұзақ болсын, бақытты болыңдар. Ең дұғаны көргенімден осы ауызбіршілік, денсаулық осы екеуі. Сондықтан сіздердің тілейтінім ауызбіршіліктерің болсын. Ауызбіршіліктерің болса, значит, сіздер ешкім ең алмайды. Денсаулықтарың болса, о да жақсы. Ал енді бала шағаларың рақым көріңдер, мені сыйласаңдар, ертең сіздерде балаларың осындай етіп сыйлайтын болсын. Менің жасым демесін сіздерге. Көп рахмет. Ұрпағым өсе бірде
Маған сен мерейім ол бабамдайсың. Тұғылым, туған жерім, зайсаным, айдын көлім, сағыныш сезімімді жеткізем әнімменен. Тұғылым, туған жерім, зайсаным, айдын көлім, сағыныш сезімімді жеткізем әнімменен, жеткізем әнімменен.